Алматыда жастар тұрғын үй кешені маңындағы құрылыс нысанынан өрт шықты. Отқа оранған ғимараттан 4 газ баллоны шығарылды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше түскі сағат 3-4 шамасында Алмалы ауданындағы Қожамқұлов көшесіндегі нысанда өрт шыққан туралы ақпарат түскен. Қызыл жалынның жеке тұрғын үйлерге таралу қаупы болған. 25 литрлік баллондарды өрт сөндірушілер қауіпсіз аумаққа шығарып үлгерді. Полиция қызметкерлері тұрғындардың қауіпсіздігі үшін көшені қоршауға алды. Қызыл жалын 100 шаршы метрдей аумақты шарпыған. Өрт 1 сағатқа жуық уақытта толық сөндірілді.